Бал өндірісіне қарай мынадай үш түрге бөлінеді. Гүл тозаңынан жасалған, шіре балы және аралас бал. Гүл тозаңынан жасалған бал бір ғана гүлдің шарбатынан жиналған өнім бойынша өндіріледі. Мысалы, акация, күнбағыс, қарағұмықтың балы ел арасында кеңінен танымал. Қарағұмық балы иммунитетті көтеріп, А витаминозбен қан аздықты емдейді. Оның бойында темір де көп. Ал акация гүлінің балы асқазан ішек ауруларын емдеп, бүйректі тастан тазартады. Жүйке жүйесі аурулары мен ұйқысыздық кезінде де пайдалы. Күнбағыс балы ағзадағы зат алмасу жүйесін реттеп, иммунитетті көтереді. Ал аралас бал тау бөктеріндегі түрлі гүл шырынының қосындысы саналады. Омарташылардың айтуынша, онда дәрумен де көп болады. Балдың түрін дұрыс ажырата білу үшін оның түсіне назар аудару қажет. Жиналған гүлдерге байланысты болады. Мысалы алатын болсақ, күнбағыстың балы әрқашанда сары түсті болады. Ол күнбағыстың өзі де сары болғаннан кейін. Мысалға қарақұмықты алатын болсақ, қарақұмықтың балы әрқашанда қоңыр түсті, қараға жақын болады. Таулы жердің гүлдері, горная разнотравие, олардың түсі әрқашанда осы ақшыл, ақ боп келеді. Шіре балы өсімдік шарбатынан емес, жәндіктердің сөлінен алынады. Балдың бұл түрінде шырынға қарағанда минералды заттар көп болғандықтан емдік қасиеті де жоғары. Ал кейбіреу балдан аллергиян бар деп оған жоламайды. Мамандардың айтуынша, табиғи бал ешқашан аллергия тудырмайды. Аллергия таза балға болмау керек. Кейбір адамдар қорқады, менде аллергия бар, мен бал жемеймін деп. Ол кішкене дәмін көріп, таза балды жеп көріп, сонда көру керек қалай аллергия бола ма, болмай ма. Сонымен балдың жасанды және табиғиын қалай ажыратамыз? Ең бірінші, оның қаншалықты қою екендігіне назар аудару қажет. Жаңадан жиналған бал әрқашанда сұйық болып, сұйық түрінде жиналып, одан кейін бір 2-3 айдың ішінде бұда кристаллизация деген процесс басталады. Сол бал қоюланып, қата бастайды. Бұл процесс балдың сапасын көрсетеді. Егер мысалға қыс кезінде сұйық бал сатып тұрса, адам ол бал сапасы төмен деген сөз. Өйткені қыс кезінде балдың бәрі қоюланып, қатты түрде болу керек. Балдың түрі мен дәмін көру керек. Иісін иіскеп көру керек. Хош иісті, мына бөтен иісі болмау керек балдың ішінде. Балдың мына дәмі тәтті жұмсақ болу керек. Десе де, мынада қосымша әдістерді біле жүргеніңіз абзал. Балды сатып алмас бұрын оны қолыңыздың терісіне жағып көріңіз. Ол табиғи таза болса, крем тәрізді тез сіңіп кетуі керек. Екінші әдіс, құрғақ майлықтың бетіне балды тамызыңыз. Табиғи өнім өз формасын жоғалтпай тұруы қажет. Келесі әдіс, бал мен суды ыдыста араластырып көріңіз. Судың түбінде балара ұясының суреті пайда болса, өнім табиғи деген сөз. Ағзаға пайдалы өнім қашанда табиғи болғаны абзал. Сондықтан таңдай біліңіз.